Алматы ауруханасында кешегі атыстан жарақат алған тағы бір полицей көз жұмды. Бұл туралы мәліметті ішкі істер департаменті хабарлады. Жансақтау бөлімінде жатқан жол патрульдік полициясы мамандандырылған батальон қызметінің аға инспекторы 1986 жылғы Тимур Бегасылов сағат 13:45-те жан тапсырды. Кешегі қайғылы оқиға кезінде ол Абылайхан даңғылында қызметін атқарып жүрген. Бүлік бастаған Руслан Көлекбаевқа тойтарыс беру кезінде Тимурға оқ тиген. Ауруханаға ауыр халде жеткізілген полицейдің өмірін аман алып қалу үшін дәрігерлер барын салғанмен өлім тырнағынан арашылап қала алмады.